Шашу шашылып, шаттық орнаған күн. Республика күнің қарсаңында Петропавлда «Қызылжар» атты креатив орталық ашылды. Совет Мұқанов атындағы қазақ сазы драма театры орналасқан бұрынғы ғимарат адам танымастай өзгерген, сырты өзге түске боялып, алыстан көз тартса, іші заманауи стилде жасалыпты. Ауқымды өзгеріс, жаңаша көзқарас кез келген жанды таңдай қақтырады. Здание, которое было использовано для создание креативного центра – это историческое здание памятника архитектуры и истории. Бывший дворец энергетиков, он был построен в 1958 году. Тарихи нысанның әр бөлмесі пайдағы жаратылады. Оларда ой-ұшқыр жастар өз туындыларын өмірге келеді. Мысалы, мына жерде белгілі дизайнер Айжан Колчина талайды тамсандырарлық жұмыстармен көпшілікті қуантпақ. Сонымен қатар, білгенін өнерге құмар жерлестерімізге үйретеді. Я представляю два кабинета – Сантарам и Сандық. Менің бұл жерде екі жұмыс бөлмем болады. Оларда жоспардан дайын өнімге дейінгі стандырылмақ. Командам жаңашылдыққа құмар жандардан құралған. Жасалған тамаша жағдайды пайдаланып ерекше туындылар әзірлейміз. Шеберлік сабақтарын өткізуге қарсы емеспіз. Ниет танытушы жандарға есігіміз әрқашан ашық. Аймақ басшысы Ғалөз Нұрмұхамбетов бастаған топ нысанды бастан аяқ аралап шықты. Қазір әлемде креативті индустрия қарқынды дамуда. Көштен Қазақстанда қалмау үшін мемлекет басшысы еліміздің ірі қалаларында мамандандырылған орталықтар ашуды тапсырғаны мәлім. Міне, Петропавлда таспасы қиылып отыр. Бұл президент пәрменінен кейін Самұрық Қазына Траст корпоративті қормен бірлесе жүзеге асқан елдегі алғашқы жоба. Мы долго думали, Петропавловск, советовали с ребятами. Креатив орталығын ашу үшін біраз ойландық. Осы бағытта жүрген адамдармен ақылдастық. Сөйтіп, мына тарихи нысанның тамырына қайтадан қан жүгірту жайлы шешімге келдік. Біздің міндет белгілі бір нәтижеге жету. Бұл ретте тәжірибе маңызды. Сол себепті арнайы топ Ресейде болып, ол жақтағы жұмыспен танысып қайтты. Жаңа орталық жаңа жобалардың бастауы болады деп сенемін. Қазір креативті индустрияға көз жұма қарауға болмайды. Заманауи орталық өмірге жаңаша көзқараспен қарайтын жастардың ордасы, қайнаған қазан десек те болады. Талапты қыз-жігіттер өз жобаларымен өңірдің экономикалық дамуына жаңа серпін береді. Различные творческие мастер-классы под таким направлением, как современная хореография, дизайн, программирование. Замановый хореография, дизайн, бағдарламалау, тігіншілік. Осы және өзгілер бір жерде болады. Яғни орталықтан түрлі жобалар шығады. Айта кетерлік жайт, мұнда үйірмелер жұмыс істемейді. Біз қаланың өңірдің дамуына әсер ететін идеяларды жүзеге асырғысы келетін жастарды қабылдап көмек көрсетеміз. Барлығы тегін болады. Қызылжар креатив орталығының ашылуына аудан әкімдері де қатысты. Болашақта мұндай орталықтар облыстың әр ауданында болады. Байболат Бектемірұлы, Матвей Колесников, МДРК.